Бал қаймақ, қай бал қаймақ, бұл бал қаймақ, бал татыған бал қаймақ. Бұл қай, бұл қаймақ, Кач, қайда айтамыз? Бұл бал қаймақ, бұл қай қаймақ, қай қалмақ, бұл бай қалмақ. Қанеки, ал. Бұл бал қаймақ, қай бал қаймақ, бұл бал татыған май бал қаймақ. Бұл бал қаймақ, қай балмақ, бал татыған. Айналдым. Ал, болды, құдалар, болды. Бұл бал қаймақ, қай бал қаймақ, бұл бал татыған май бал қаймақ. Бұл бал қаймақ, қай бал қаймақ, бұл бал татыған бал қаймақ. Жылдам айту керек, жоқ, жобаладыңыз. Бұл қай бай бал. Кел. Бұл бал қаймақ, қай бай, қай бай. Бұл бал қаймақ, қай бал қаймақ, бал татыған май бай қалмақ. Бәрекелді, құдаларға қошемет. Бір ұпай сіздерде. Екінші жаңылтпаш. Ақ қақпаққа көк қақпақ, көк қақпаққа ақ қақпақ. Ақ пен көк қана міне. Мына жақтан бастайық, енді құдалардан бастайық. Ақ қақпаққа көк қақпақ, көк қақпаққа ақ қақпақ. Қане? Ақ қалпаққа көк қалпақ, көк қалпаққа ақ қалпақ. Қалпақ емес, қақпақ деймін. Ақ қақпаққа көк қақпақ, көк қақпаққа ақ қақпақ. Ұстамай ақ қой, билеп тұруға керек. Ақ қақпаққа көк қақпақ, көк қақпаққа ақ қақпақ. Шатастырып алдыңыз, жобаладыңыз негізі. Аяға дайынбыз ба? Ақ қақпаққа көк қақпақ, көк қақпаққа ақ қақпақ. Ақ қақпаққа көк қақпақ. Мен өзім шатастырып. Ана, шш, Аякең дұрыс айтамын дейді. Ақ қақпаққа көк қақпақ, көк қақпаққа ақ қақпақ. 85%. Ал енді, Ерлан, мына кісі 85% ұтып тұр. Сен таза айтсаң, ұпай сен аласың. Қане, бері қарай шығамыз. Бір, екі. Ақ қақпақ. Жылдам айтамыз. Тез тағы бір мүмкіндік. Давай, бір, екі. Ақ қақпаққа көк қақпақ. Жылдам, жылдам айт. Ақ қақпаққа көк қақпақ, көк қақпаққа ақ қақпақ деп. Жылдам, жаңылтпаш деген жылдам айтылады ғой. Мен өз даусым сондай баяу, ақырын сөйлеймін. Ақ қақпаққа көк қақпақ, көк қақпаққа ақ қақпақ. Ал, қане. Қане, айтпасаңыздар, бір ұпай мына жаққа беремін. Кел, бері қарай жақында. Жоқ, сен емес, ана қыздар жақындасың. Кел, бері қарай. Онда бір очко тағы құдаларға, құдаларға бір қошемет қойыңыздар. Ал тағы бір жаңылтпаш, современный жаңылтпаш, қазіргі кезде айтылатын жаңылтпаш. Өте оңай, екі ақ сөзден тұрады. Ақ күшің, көк күшің, кәк, кәк, кәк. Ақ күшің, көк күшің, кәк, кәк, кәк. Ақ күшің, көк күшің, ақ қақ. Ал, ақ күшің, көк күшің, кәк, кәк, кәк. Ақ күшің, көк күшің, кәк, кәк, кәк. Жобаладыңыздар, бірақ бір сөзін ұмытып кеттік. Қане? Мына екеуі вообще шыққан ғой. Жалғыз адам жалғыз өзі сүйреп келеді. Нұреке, бажамыз ғой. Жалғыз өзі сүйреп келеді. Еще екі қызды да сүйреп келеді. Ал, қане? Ақ күшің, көк күшің, кәк, кәк. Ақ күшің, көк күшің, кәк, кәк. Ал, қайсың айтқан жоқсыңдар? Бері қарай кел. Ақ күшің, көк күшің, кәк, кәк, кәк. Ақ күшім, кәк күшім, кәк. Кәу күшің деді. Бәрекелді, жаңа қыз бала дұрыс айтты. Бір ұпай сіздерге. 2-де 1 қошемет болсын.